сахна төріне жаса Қазақстан аймақтық республикалық айтысына қатысушы ақындарды шақырамыз. Жәнібек Садыров Атырау облысы, Арғынбек Қалбаев Маңғыстау облысы, Өнербек Дәулекенов Атырау облысы, Абай Жолмағанбетов Маңғыстау облысы, Ғалымбек Мұстафа Атырау облысы, Жұбаниязов Қайырхан Ақтөбе облысы, Амангелді Панаберді Атырау облысы, Мұрадым Мирланов Батыс Қазақстан облысы, Мейрамғали Алғалиев Атырау облысы, Әнуарбек Садықов Атырау облысы, Серікбол Панаберді Атырау облысы, Айнабек Бейсенғалиев Атырау облысы, Ерболат Ізден Атырау облысы, Жәнібек Бейбітов Ақтөбе облысы, Абылай Смағұлов Атырау облысы, Батыржан Кәдірбай Атырау облысы, Ерболат Қарақойшы Атырау облысы, Нұрбек Сарбасов Атырау. Және қадірлі қонақтарымыз 300-ге ортақ оғлан ақындар Асланбек Шығатаев, Жандарбек Бұлғақ. Төрімізге қош келдіңіздер ақындар. Ақындардың өнеріне баға беретін қазылар алқасын таныстырып өтейін. Қазылар алқасының төрағасы, Қазақстан жазушылар одағының басқарма төрағасы, Қазақстан мемлекеттік сыйлығының лауреаты, ақын Ұлықбек Есдәулет ағамыз. Қошемет болсын қалайық. Қазылар алқасының мүшелері, Қазақстан жазушылар одағы төрағасының бірінші орынбасары, Дарын мемлекеттік жастар сыйлығының лауреаты, ақын Ақберен Елгезек. Қазақстан жазушылар одағының хатшысы, құрмет орденінің иегері, Қазақстан Республикасы президент сыйлығының лауреаты, Жұлдыз журналының бас редакторы, жерлесіміз жазушы Мереке Құлкенова ағамыз. Қазақстан жазушылар одағы мүшесі, белгілі қаламгер, Атырау айтысының анасы Жәниба Қарасаева. Талай айтысты ұйымдастырған Қазақстан жазушылар одағы Атырау филиалының директоры, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері ақын Қойшығұл Жылқышиев ағамыз. Сөз кезегі қадірлі қонағымыз Қазақстан жазушылар одағының басқарма төрағасы Ұлықбек Есдәулет ағамызға беріледі. Қадірменді қауым, ежелден өнердің астанасы болып келе жатқан Атырау өңірі кешелі бері тағы да мәдениет пен өнердің әдебиеттің мынау ұлттық спорт түрлерінің тағы да бір дүбірлі ордасына айналып отыр. Өздеріңіз білесіздер. Осы Маңғыстау, Батыс Қазақстан, Ақтөбе, осы Атыраудың небір майталман аузыма құс түстеген жүйрігі осы жерде, балуаны да, көкпаршысы да, сосын кейін мынау керемет ақындары да осында жиналып отыр. Бұл ұлттық өнерді, ұлттық қасиетімізді, ұлттық дәстүр қазынамызды келер ұрпаққа шып-шырғасын шығармай жеткізу бүгінгі азаматтардың абыройлы міндеті. Ұлттық қазынамыз қастерленбесе, жаһанданудың өңешіне біз сияқты, қазақ сияқты ұлттардың жұтылып кетуі әбден мүмкін. Ал енді қаншалық міне ескі дәстүріміз, ескі емес көне дәстүріміз, қазыналы дәстүрлеріміз жаңғырып жатқанын көзіміз көріп, көңіліміз тоғайып тұр. Жаңа Қазақстанды құруда Атыраудың, Атырау өңірінің мынау бүгінгі қадамы үлкен үлес болып қосылады деп мен айтар едім. Жаса Қазақстан деген
Мына атының өзі қаншалықты үйлесімді. Осы өңірдің өркендеуіне өзінің өлшеусіз үлесі қосып жүрген Ибрагим Ағдырашевтың осы бір игілікті іске ұйытқы болуы. Оны Атырау облыстық және осындағы аудандық әкімшіліктердің қосқолдап қолдауы бұл басқа өңірлерге де үлгі болатұғын істеп мен айтар едім. Сүлейменнің рухына арнала отырып біздің қазақтың мынау бүгінгі ертеңгі келе жатқан конституция алтын заң күнімізге де қосылған үлес қойды деп ойлаймын. Келе жатқан мерекелеріңіз құтты болсын. Біздің ақындарымыздың аузына Алла тағала керемет сөздерді сала көрсін. Жүзден жүйрік қозып шығыңыздар. Сосын кейін мынау Аспанбек пен біздің Жандарбек сияқты талай доданы жарып шығып жүрген айтыстың гүліне айналған азаматтар бастаған айтыс бүгін сіздердің көңілдеріңізден шыға берсін деп айтқым келеді. Рахмет. Бек рахмет Ұлықбек аға. Қош келдіңіз. Қымбатты халайық, бәйгеге түсер тұлпардай тықыршып тағат таппай тұрған ақындарға сәттілік тілеп айтысты басталық. Айтыстың алғашқы жыбы Жәнібек Садыров Атырау, Арғынбек Қалбаев Маңғыстау болса, қалған ақындарымызды қошеметпен сахна сыртына шығарып салайық. Сіздердің ыстық ықыластарыңыз ақындарға қай уақытта да керек ағай, шапалақтарыңызды аямай отырыңыздар. Ау Жәнібек дода болса қашпайсыңдар, сахнада сөз айтуға саспайсыңдар. Сен баста деп отырсың бұл айтысты қонаққа бір құшақты ашпайсыңдар. Шаң өзеннен келіп тұрған ақын едім ағайын тұлпарыңды тосқайсыңдар. Барлығын біздер бастап береміз ғой, Жәнібек сендер қашан бастайсыңдар ай. Ау айтыскер болғаннан соң дарынды адам, еліңе жырыңдысын арындаған. Ассалаумағалейкум Атырауым, көргеніме қуандым бәріңді аман. Сөзге шешен шалдарың бар еді ғой, танысы ешқашанда тарылмаған. Аналары шеркеш адай беріштердің қашаннан сақтап жүр ғой арымдаман. Бейбарыс Сұлтанды сен тумағанда бұл қазақ болар медау танылмаған. Исатай ереулі атқа ер салғанда айғатылған арстандай арындаған. Шыншыл шайыр Махамбетті кім білмейді, қара түгіл қанға да жағынбаған. Поэзияның атанған падишасы Фаризаңды жан жоғау сағынбаған. Қазақтың бардағыны атанды ғой, топырағыңда түлеген табылдаған. Хиуазың шынашақтай қыз болса да жауына қызыл оттай жалындаған. Бергісі қойшекең мен Жәни бапам қамалы жауларына алынбаған. Ассалаумағалейкум Атырауым, ей басынан батырлығы арылмаған. Армысың шеркеш адай періштерім, бір Алладан басқаға бағынбаған ай. Айналайын Атырау, ал айналайын Атырау, мекені едің бектердің, ал бекіре жал бектердің, ал табылды ағам айтқандай тұлғасы көп ет бөктердің, ал адай деген рудың Сүлеймендей бір ұлын еске алып бүгін жатырсаң, таңдайдан жырды төккенмін мен дағайын кеп тұрған. Жаңөзеннен бет тұрған баласымын ағайын сол адай деген тектердің. Ал шапалақ соғып жіберсең, қошемет соғып жіберсең, тарихын айтып берейін басымыздан өткеннің. Менің атам Өмірзақ Қалбайұлы ағының, еу таңдайдан жырын төккен мың. Ей сол кісіні бір кезде, ей көшіп келіп жатқанда алақанында аялап Ибрагимдей ағамыз еріне қызмет еткен мың. Сондықтан да ағайын жақсылықты дәл бүгін жақсылықпен қайтарып шырым мен егін еккенмін. Ал Сүлеймендей бір жұлдыз ерте кетіп өмірден, көр
алмай кеттау көктемін, ай көр алмай кеттау көктемін. Ал атама құрмет көрсеткен ағамның бүгін ұлына жыр арнасам деп жеткенмін. Сүлеймендей інімнің топырағында әруағын бір аунатсам деп келдім ай. Ал білмейді махамбеттей мекендігім, сол мекенде бір сәттік өтер күнім. Өткенде мен Алматыда айтысып ем, әй бірақ сапар болдау бекер мұным. Қаралы қаңтар жайлы шындықты айттым, билікке болмаған соң шекер тілім. Сол айтыс біткеннен соң барлық өңір көрсетті сенімінің секемдігін. Енді сені ешкім айтысқа шақырмас деп барлығы кер айналды нөкерлінің. Бірақ бүгін Атырауға жетіп келдім, көрсетіп рухымның бекемдігін. Қара түгіл қанға да тіке айтатын, білмейді қойшығылдай көкемдігім. Сол кісі қорықпастан шақыртқан соң, мақтаны шын мақтаны жетем бүгін. Мен айтысқа шақырып дәлелдеді ол, ұрпағы Махамбеттің екендігін ай. Ұйықтамаған кісідей түніменен, қорқып тұрған адамдай түріменен. Әй, Жәнібек Ағатай бері қара, жұп болдың Жаңөзеннің ұлы менен. Мен деген көкбөрінің ұрпағымын, жарасын жазатұғын тіліменен. Сен де Ағатай арлан қасқыр емессің бе, жемтігін жей салатын жілігімен. Бірақ аға, мен саған таңғап жүрмін, өмір сүрген жандайсың бүгінімен. Атыраудан басқа жерде айтыспайсың, айтыскер болсаң дағы білімі кең. Ауылыңда мықтымын деп айқайлайсың, түйені жұтатындай түгіменен. Бақада батпағында батыр болар қарасақ табиғаттың ілімімен. Ауласында кімнің мықты болатынын өте жақсы білесің мұны менен. Сондықтан да қасқыр емес мен өзіңді, Алабайға теңедім шыны менен. Ал астыңдағы столдың даусы шығып жатыр, Ағатай қос тізеңнің дірілінен. Ал әнің солай бағаңды беріп отыр, Ағатай қалып қоймай еріп отыр. Аяғы дірілдемей қайтсын енді, ауласынан шықпайтын Алабайдың қасына арлан қасқыр келіп отыр ай. Әй, бисмилла амандасып дүйім көппен, жұртыма әз басымды иіп жеткен. Ассалаумағалейкім ағайындар, шабытын шайырлардың жиірлеткен. Арғынбек аманбысың, қош келіпсің, қылыштай қызыл тілін сүйірлеткен. Үш төрт жыл есеңгіреп мұйын деттен, айтыстың осы басы бұйыл өткен. Қонақ деп сөздің басын бастатып ем, кісінің сөзін айттың кейін кеткен. Дұғасы жолаушының қабыл болар, арымдап жолы сұндым сыйым деп мен. Ақ құшаққа өзіңді алып отқан, Махамбет емес пе еді мейірлеткен. Әйтпесе қол бастаған беріштерге, сөз бастау соншалықты қиын деп пен ай. Махамбет тарихы бай тамыр елсің, алыптар алшаң басқан адыр белсің. Сарайшық санамызды сілкіндірер, қаншама ауысса да дәуірлер үшін. Далаңнан құт сабаңнан сүт кетпеген, күйғаған қаршығаға тәлімгерсің. Балораз мәңгілікке сая тапқан, ақындық батырлықпен қадірлелсің. Батыстың төрт аймағын түгел жинап, бірлікпен берекеңіз тәуірленсін. Айтысқа жанашырлық жасап жатқан Ибрагим ағамызға тәңір берсін. Қазаға қайыр болсын, айта келдік,
Туғанды бағыштаған қабыл көрісін. Сүйікті Сүлейменің бақи бопты. Бұйыртсын жәннәт бақтан жарық жерішін. Олына айтыс жасап ат шаптырған құлына Құдай өзі сабыр берсін айы. Қасыма кеп қалыптау арлан бөрі, қабамын қарап тұрмай қамдан деді. Азуы алты қарыс болған менен, ай келмейді алабайға әлдер мені. Қайбір сенің қауқарың қалды дейсің, былтырғы жұттан аман қалған бөрі. Діземіз сенен қорқып тіреткен жоқ, көрейік күшің жетсе аудар мені. Ауыл ұзап айтысқа шықпайсың деп, алқымнан осы болдау алған жері. Ауылда жатып ақын болма деген, бір жерде жазық қойған заң бар меді. Жамбылда 90 жаста топқа түскен, алашқа абыз болған таңдаулы еді. Не бар 36 жасқа келдім, алатын асуымның алдау көбі. Шығам ба, шықпаймын ба, өзім білем, қарағым онда сенің шаруаң не дау айы. Арғынбек мен сияқты толық екен, онысын жақсылыққа жорып өтем. Атауы арғын болып басталған мен, адайдың қосай деген бөлім екен. Есімін қалай сенің арғын болды, біздерге түсіндірші соны көкем. Қызығы елі бөтен, жері бөтен, арғынға неге сені телі декен. Есіміңді қоярда әке шешең, ұлының қамын ерте жедім екен. Адайлар алай бұлай болып кетсе, арғынға өте салат дедім екен. Ай, Жәнібек, кеттіңіз ғой заулайлағып, қара терге шомылдау маңдай жарық. Епкініңді баса ғой айналайын, әйтпесе кетерсіңіз лаулай жанып. 5 минутта жібердің 4 қатені, ағатай сөндіңіз ғой жанбай жатып. Шіпке тізіп берейін, олай болса күн сәскесі арқаға аумай жатып. Елі бөтен, жері бөтен арғындар деп, орта жүзді көріп отсың жаудай нағып. Бұқар мен Қазыбек би, абай туған, арғындар да біле білсең таудай қалық. Сонда соларды бөтен ел деп отырмысың, ағасы түсінбедім жағдайды түк. Мысалы сенің атың Жәнібек қой, жауды құрған қандық қырып қан қайнатып. Періштер саған төренің атын қойған, енді несін отырсың таңдай қағып. Үш жүзім бір-біріне есім қойса, біле білсең бұл не деген қандай бақыт. Жәнібек жырын солай жолдап тұрса, қырандай қос қанатын қомдап тұрса. Алай бұлай болса дейсің адайларды, қатеңді тағы інің оңдап тұрса. Адайлар алай бұлай бола қоймас, періштер осы жақта қолдап тұрса. Айтылса ауыздан сөз оқ кетеді, қорықсаң жанарыңнан шоқ кетеді. Ал 30 жылдық жемқорларды құртқан жоқ па, адай берішке жететін ел жоқ қотегі. Адайлар алай бұлай бола қоймас, сөзіңе осы жауап дөп кетеді. Керісінше адай берішке тиіскеннің көздері алай бұлай боқ кетеді. Уай! Жәнібек шалдар салған көш көрерсіз, дәл мына бағытыңмен бос келерсіз. Махамбеттің ұрпағым деп қол бастаған, төріңде батырсынып төс көрерсіз. Сөзді саған бастаттым қонақсың деп, жол беріп сақына да бөскенерсіз. Олай болса қазыларға ескертейік, Атырау жөн білетін өскен елсіз. Жәнібектің қонаққа жол бергенін, бал беретін кезде де ескерерсіз. Ай, ау, сөйлейсің арғы беттен, бергі беттен,
Сенің айтқан сөзіңе сенді деп пең. Атыраудан шықпасаң ел аралап, өміріңді айта алман мәнді деп мен. Ер жігіт үйде туып түзілмей ме? Елге қызмет көрсетіп кең жүректен. Мысалы Мұстафа Шоқайларды еріккеннен Берлинде өлді деп пең. Мысырдың даласында сұлтан болған танисың бейбарыста ерді көптен. Ең болмаса Сүлейменнен үлгі алсаңшы. Ұлтқа қызмет қылам деп терді төккен. Қазақ е ұлтыма қызмет қылам қалайда деп. Қазақтай шығарам деп елді көктен. Өздіріп тұрған жер туған жер деп білім алды. Қағар мен төрткіл елге төрт дүниеге теңдік еткен. Одан соң мұхит асып кетті тағы, іліміз деп келем деп арғы беттен. Аз ғұмырын арнаған ел көрмекке, түзде өлу қалған жол деп ер жігіттен. Сен құсап Атырауда жатып алмай, ел үшін ет жүрегін ел жіреткен. Дәл осын қазақты тантам деп бүкіл елге қаршадай боп көздерін мөлдіреткен. Дәл осы ерлігінің арқасында дәл бүгін Сүлейменді ел жіреткен. Сен жүрсең ақжайықтың жағасында әңгімеден асалмай келдік еткен. Сүлеймен көк мұхиттың ар жағында көктуын қазағымның желбіреткен айы. Ау Жәнібек елдің жайын жырлар дебек, әзілге бұрық беттау жылдам кенет. Бір оқиға есіме түсіп отыр, айтайын олай болса тыңнан дерек. Ал ашылуы кезінде Дәулетнанның Сүлеймен көрініпті шыңнан бөлек. Анасы Арайханның қасына кеп үн шықты Сүлеймендей ұлдан кенет. Нан бағасын арзандатып сатайық деп қарапайым халқына қылған көмек. Анасы таңғалыпты мұнысына ұқсатып елді ойлайтын тұлған дерек. Байқаса қымбатшылық белең алды, шығуға әлі талай жылдар керек. Базарға бағасынан шошисің базарлардың, ет пен сүт қымбаттады ұннан бөлек. Дүкендерге баруға да қорқып қалдық, 5-10 мың болмай қалды пұлдан көмек. Дәл қазір Сүлеймендер сау болғанда жалғыз өзі шығармеді мыңнан бөлек. Сондықтан қорқыныштан құтылтуға Құдайдан қорқатын құлдар керек. Үрейленбей жүру үшін бұл қоғамда Сүлеймендей ұлағатты ұлдар керек. Ай ау Сүлеймен ізденімпаз заңғар боп ет, жер әй бірақ жерлестері аңғал боп ет. Соның бірі қасымдағы Жәнібегім, қырандай қияшыңда самғар дебек. Бар кәсібі асабалық қылу екен, өңіріне танылған тарлан боп ет. Ненің керек екенін білмей жүрміз, қандай жағдай шығады алдан кенет. Ел болам десең егер ертеңі бар, еңбек етсең береді Аллам көмек. Заводтар мен фабрикалар ашалмасақ болмайды егін мұнай малдан көмек. Дәл қазір тойлайтұғын заман емес, ойлайтұғын болашақты балдар керек. Ол үшін Жәнібектей асаба емес еліме Сүлеймендей нарлар керек. Мерекені кредитпен сауа бермей, берекелі кәсібі барлар керек. Мейрамхана шарлайтын асаба емес, наубайхана ашатын балдар керек. Ай Арғынбек әр нәрсені тықпалауда, сөз зая деген расау ұқпағанға. Мысал ғып есіміңді айтып едім, бегіңе арғында кеп жұптағанға. Жүзге руға бөліндің деп шықтың ғой, ештеңе таппағасын түк табанда. Адайға тиіскендер оңбайды деп, сен үйтіп тікірейіп тіпталар ма? Жемқорларды бір өзің жайпағандай, аяқ асты халыққа тұтқа болма. От тұтанып кеткенде оғландыдан, 300-дің балалары шықты алаңға. Сүлеймен турасында дұрыс айттың, бет деген білім қуып нық қадамға.
Асқар тауы ақ жолды нұсқағасын. Қадамын арылтпаған құттан алла. Мысалға нар құнанбай болмағанда, Олабай айналар мет мақтаданға. Келдібек болмағанда Қазыбек бей, мойнына атан артар жүктелер ма? İbrahim'di ağamız bolmağanda Süleymen şetel asıp sırt barar mı? Men bolsam jay şöpürdün balasımın Barı sol buqqanda da buqpağanda Jänibek kınalı emes şıqar endi Äkesi bay äwletten şıqpağan qauay Жиліктеп жіп кедізіп міндерімді Тығуға шеберсің ау тілдеріңді Бастадым бал қоярда ескерің деп Шағыстырып отырсың кімге кімді Ала жағың кеткендей асабада Қоймайсың отқа майды үрлеуіңді Арғынбек ұмыттың ба күні кеше Індеттен інге кірген күндеріңді Енденді есін жиып той тойлатқан Немене көп көрдің бе дүрмегімді Той деген қазағымның қазынасы Сонымен бірлік бүтін ірге құнды Ұмытпа сол қазақтың арқасында Арғынбек алшаң басып жүргенің дауай Анығым біледі ғой Алла расын Жұртымның жеткізейін зарын аласын 30 жыл ұры қара жем қор жиі Халқының тартып жеді алда басын Май қымбат етпенен сүт шекер қымбат Бас шайға базар бәсін аңғарасын Жанармай киім кешек дәрі қымбат Шарық су газыңды да жалғаласың Шарбаға мал жаятын жайылым жоқ Байларға билік сатқан бардаласың Осындай тығырыққа кеп тірелдік Хан орда қарашасын алдағасын Мұнаймен шалқып өмір сүреміз деп Өзімізде өндіріс салмағасын Ел дойлар ерлер келмей жоғарға Адымдап кете алмайды ау алғалашым Қайтосы дәулет нанға мың рахмет Көтермей ұстап тұрған нан бағасын ай бе Тұрғызған мұнайы мен астана дәу Маңғыстау шартарапқа шашқан алау Былтыр жаз жұттан малын қырылғанда Қол созған астана емес басқа қалау Сол кезде депутат ең әжеп тәуір Ойыңа келмеді ме масқаралау Артына мұнайшы боп шыға келдің Тайланды дұрыс қой деп тасқаға адау Сен депутат бол, сен мұнайшы болғанда қас қылғандай Көтеріліс бұрқытты қостананау Қайда барсаң қорқыттың көріп олып Жолыңды біреу жауып тастағанау Мұнайшы депутат боп тұрғаныңда дегенді ойлап бедің ашқаламау Енді келіп айтысты айдалшықтап елім деп еңірейсің қасқа балау Бұлайша сөйлеуіңе қарағанда мұнайыңда сарқыла бастаған ау ай Ау Жәнібек не деп беттің қасқа балау тастаған ау көк мойнақтай көсілермет деп отырек адымын әлі дұрыс ашпаған ау мұнайшы болғанымды сөз қылдың ба бар ойың болып отса масқаралау Ибрагимнің өзі де мұнайшы ғой маңдайыңды ордың ғой тасқа балау мұнайшының тойына келіп тұрып мұнайшыны сөз қылған қасқа балау мұнайың сарқылды ма деп отырсың Ақмоладан жасаған астана деу Ол мұнай сенің де мұнайың ғой Елімнің дамуына қосқан алау Таусылса ол да сенің қайғың болар Жәнібек оған бірақ саспаған ау
Не айтып, не қойдыңыз түсінбедік. Сауатын әлі дұрыс ашпаған-ау. Қойшеке біз айтысты тоқтатайық, тұлпарын алға қарай баспаған-ау. Мұнайының сарқылғаны ештең емес, Жәнібегің сарқыла бастаған-ау. Бел шешкен біраз іске білім ұтқыр, деймісің Сүлеймендей ірілік қыл. Өшкен жанып өлгенім тірілгендей, марқұмның рухы бүгін тіріліп тұр. Себеп оған жақсының атын жаяр, алаштың ақындары бірігіп тұр. Қой жеге тоқтатайық деп қалдың ба, башыға қазыдағы бұрылып бір. Ағайын көрдіңдер ғой Арғынбектің, бірінші сарқылғаны білініп тұрай. Ауылыңа ақындар кеп атпайлады, қалмасын шайырлардың шаппай бағы. Осы мен қошесем бұл ағайындар, шабарек уақыт біраз қақпайлады. Арғынбек сенде аман бұл сен өсірген, аман болсын Маңғыстаудың тек таймағы. Артымнан арсалаңдап жүре берші, адайдың айтыстағы көк мойнақ ауайы. Бәрекелді, осы ақынымызға бір ыстық ықыласымызды көрсетіп берейік. Ақындардың ұпайын берейік. Айтысты бастаған Арғынбек Қалбаев, Маңғыстау облысы. Ұпайларыңызды беріңіздер, бірінші бастаған ақындар. Арғынбек Қалбаевтың ұпай саны. Ел көрсін, мінекей 10, 9, 10, 10, қошеке 9. Сонымен 3, 10, 2, 9 бар екен Арғынбек Қалбаевта. Қошемет көрсетіп қояйық. Өзіміздің жанпозымыз Жәнібек Садыровтың бағасын көрсетсеңіздер, ұпайлар саны. 9, 9, 9, 2, 10. 2, 10 ғана бар екен, Жәнібекке де қошемет болсын. Ақындардың өнеріне осындай баға беріліп жатыр. Сахна төріне ақындардың екінші жұбын шақырамын. Өнерде өзіндік орны бар, әрі әнші, әрі сері. Осы екі ақында мықты ақын, республикалық халықаралық айтыстардың жүлдегері жеңімпаздары Өнербек Дәулекенов Атырау облысы, Абай Жолмағанбетов тағы да Маңғыстау облысы. 20 күн оқып берді, 20. Ал сәттілік сіздерге, қошемет етіп қояйық ағайын. Қаратқан шаңылдырма құлым денді, осындай аламанды аңсау жедік, дүбірі сілкіндірген жұмыр жерді. Ассалау мағалайқым армысыздар, бекем ғып бұғып келдік бүгін белді. Пендені пенделігі басқарғанда, айналар берекесі қашқан жанға. Бұл елде жастарда көп, байларда көп, біразы қол созады басқарманға. Жетеді біздің елде байғасын тойхана, ойынхана ашқандарда. Қоймасын қазынаға толтырып ап, тойғасын шетел жаққа қашқандарда. Ағайын арттарыңнан ат жүгіріп, әпсәтте аспанға шаң аспандауда. Сүлеймен қысқа ғана ғұмырында шуағын шұғылалы шашқан маңға. Жаратқан ғұмыр берсе айналар ет бақытқа, елдің көшін бастар жанға. Әлі де ақшасы көп, байлар көп қой, ақылы аздау бірақ жастардан да. Сүлеймен 20 жаста жасағанды, жасамай жүр алпыстан асқандарда. Әгегім, әгегім, әй. Тарталмаса тек тұлғасын, тек тұлдар тобалдында тек тұрмасын. Қош келдің Маңғыстаудан Абай бауырым, жолықтық айтыс соған сеп қылғасын. Бар жоғы берілгені 20 минут, қанекей айтысыңдар деп тұрғасын. Ал енді шаппа шапты мен баса мен бастайын, қанекей жіберейік аттың басын. Келдім деп жыр тұлпарын тұмарлапсын, өлеңге бол өлеңде болмайды деп бұдан жақсың. Айтысқа талай келіп Атырауға, бойында ақжайықтың жырар напсың.
Kanşa merit kilsen de jolun bolmay. Haytıstın baş şüldesin bir almapsın. Bugün 15-ci ret kelip tursun. Kimderdin köngülünen şıqalmaqsın. 14 ret jeñilgen az bolğanday. Bugün qanday qortındı şıqarmaqsın. Almatıda aytıs bolıp jatır bugün. Önerbek sen jayıl elge sıraŋdatsın. Solay solay tısqa seni de şaqırıptı. Bağıtındı o jaqqa buralmapsın. Almatıga barmaymın Atırauga baram dep koy jegeñe zıbandapsın. Desek de biz jayında kim ne dedi. Äñgime aytkan sayın türlenedi. Almatı aytısında jülde joq dep kiyakın bul dodağa kirgen edi. 1 milyon baş jüldesi bul aytıstın bir günde onda yaqşa kim beredi. Öler jerim biledi degen deyin abayda keler jerim bilgen edi. Bir jağınan kelgenin durus boldı. Aytılsın Önerbektin şın deregi. Atırau kalkı seni jaqsı göret. Ağınının o semes be şın bedeli. Al endi aqiqatın özün aytşı. Tüsünbey otırmın men bir deneni. Süygen üşün geldin be seni qalıq. Milyon üşün geldin be jülde degi. Oylama nemenege suraydı dep. Kanday jawap bersem de sınaydı dep. Aytpaqşı söyleskende aytuşen koy. Bir kızı Atıraudın onaydı dep. Sen bala osaytısı sılta uratıp, kız ışın gep tırsan da Kuday bilet. Ägegegim, ägegegim, ay. Yığıp küldün jülde üşün keldin be degenin ne bekri jal sözün ayt bürük tuldun. Milyon emes men üşün jırtım kımbat. Sağan sonu kelip tur tegük turgım. Kımbat delim kol soğup kosağınğa dumandı kızdırat dep senip turmın. Bir kızdı oylap keldin au jayıkka dep. Sen men üşün uayım şegip turdun. Kurdasımdı eski alıp jatırganda arzan söylüp kelmey tür jelik quğum. Ay Atıraudın bir kızı üşün emes Süleymendey ul üşün gelip turmın. Ay Önerbektin aytılsa ötkir äni quyğılжып qanuş edi köp qumarı. Almatıga barmay qap Atırauga kelgenimdi söz qılıp ketti bäri. Әдейі кеп тұрмын осы айтысқа. Бейбарыс іздегендей кет бұғаны. Ибрагим өзімнің ағам еді. Белбеуге байланбайтын беттің ары. Бір атадан туылған бауырым ғой. Көңіліңнің сейілсін көп күмәні. Осындайда жанынан табылмасақ бауырлықтың бұл күнде кетті мәні. Sen beni oğan bula jazgırmazsın. Men de bir Mangıstaudın tek tulanı. Ay adaydın bir balası otın jarsa kazanın özüm jaqqım kep turadı. Ay jatsın ba Atırauda elim aman. Saqtağan tau men tasın kenin aman. Atırauga jiye kep turasın dep. Sınadın koy ağası meni jaman. Сирет келсең де топ жар алмай бастың деп отырсың ба кері қадам. Мен бірақ оған бұла қиналмаймын. Тағдырға өмір сүрер көніп адам. Керісінше ризамын Атырауға ұл өнерге бастырған мені қадам. 10 жыл бұрын келгенде қойшағамыз өнерде қылам деп ет сені балам. Жүрсің кеде жетектеп өз апарды ренжейтін жөнім жоқ менің оған. Топ жаратын мақтымсың деп. Болмаса айтар меді тегін адам.
содан бері жүйткіп шауып келем, ардемген арғымақтай армаған. Сен болсаң топ жаралмас шабансың деп мысқылдап сөйлеп отсың нені маған. Сен үйтіп қойшекеме қарсы келме, салалсаң ой жүгіртіп тегінемен. Әй, топтан ұзар тұлпарды танымаса, жылқы жиып бұлар мен сенің ағаң. Аллан берген өнерім қашағаннан қалған керуен. Аты мен жаратқанның сөз бастайын, атымды асыршы деп алуан белден. Қауырсын қанатымды қатайта көр, қауышып жатырғанда талғам делмен. Дәл бүгін ұлы ас деп атырауға тілімен тау қопарар жандар келген. Ағайым басым деп мен де келдім, денесі құлбарақтың қалған жерден. Ең алғаш Фариз апам өлең жазған, кеп тұрмын Маңғыстаудай заңғар белден. Ол аздай сүйін қара Бахадүрге, Махамбет мейман болып барған жерден. Тудырған пір бекетті Атырауға құрметті көрсетеріміз қолдан келген. Бергісі мереке мен айтман көкем, жақыннан араласып жандар көрген. Қыл өтпей қос қаланың арасынан, бата мен көкте өстік шалдар берген. Атырау өз балаңдай қол дендеше, Бахадүр батырдай қып жаудан келген. Әй, себебі Маңғыстаудың кіндігі бір, бекеттің кіндік қаны тамған жермен. Әй, Өнербек өлеңменен ел билетіп жүрген жанды көрмеушем сендей жетік. Жақында қызметке тұрыпсың ғой, мектеп табалдырығына терлей жетіп. Ұстаз болып алыпсың жас буынға, жүретін айтыспенен әнді үйретіп. Сенің ұстаз болғаның қызық екен, саған кім ұлын жүрген тәрбиелетіп. Сенің үлкен ұстазың қойшаға мет, жүретін ақылын жүрген жақын елге үйретіп. Бір кездер сол көкеңнің тілін алмай, көңілін жүруші едің сенге үйретіп. Шәкіртім деп сүйреген бәукеңмен де ат құйрығын кесістің көрмей кетіп. Анау отқан садаптай ағаңа да сөз қайтарып жүрушен көлдей көкіп. Апырмай өмір алма кезек екен, өткеніңе оралғың келмей метік. Әй, ұстаздарды қадірлеп қатырма бен, шәкірттерге жатырсың неңді үйретіп. Деп отсақ Маңғыстаудың маңман керіп, әлсіріп кетіп жатыр әлдер мені. Қойшағанды тыңдамай жүрушен деп, боп отсың аяғымнан шалған мені. Қойшағам өз әкем ғой, айналайын ақыл мен тәрбиелеп алған мені. Онем 10-15 жыл бұрынғы жағдайды айттың, ойлашы осында енді мән бар меді. Сағандым балаларын оқытты деп, осыма шабытыңның барған жері. Оқыттым қойшағамның баласында, жоқ еді қатарынан қалған жері. Өнербек жаман болса қойшағамыз, ұстаз ғып баласына таңдар меді. Әгегім, әгегім, пікіріңді қанша жерден білдірмейді, ол менің көңілімді бүлдірмейді. Садаттай ағы ұстазыңа қарсы келіп, көңіліне ұялаттың кірбің дейді. Ондай жағдай болған жоқ көзі көп. Жалған жала боп отыр бұл бір мейлі. Бауыржан ағамды да әңгіме ғып, ұстазды қадірлемей жүрдің дейді. Қадырым білмей кеткен ештеңем жоқ, араға от салмаса бұл жүрмейді. Ақында асаулық бар, қызбалық бар, Құдай берген мінезбен күм жүрмейді. Баукеңде бір кездері өз ұстазы, жүрсінді сынағаның кім білмейді. Көрмей кеткен түгі жоқ жүкең оны, шәкірдім топтан озған дүлділ дейді. Шайырдың шарт мінезі болады, болады ғой, неліктен абай ол жайында абай қалай дым білмейді. Өткінші түсінбестік өмір бойы, көңілінде шырағым шын жүрмейді. Бір сәттік көңіл күйі ақындардың, өмірлік
ерлік ұстанымын білдірмейді әгігім, әгігім бай. Айта бер сағынадан тапқаныңды, білетін жан екенсің мақтануды. Айтпақшы сұрадым ғой шәкірттерге айтайын не үйретіп жатқанымды. Бармай-ақ Стамбулдың қаласына қазақтың білім бердім баласына. Үйретіп оқығаным білгенімді білім құйып келемін санасына. Балалар жақсы адамның жолы міне мұқият түйіп ал деп көңіліңе. Отырам айтып әрбір сабақ сайын ақылды азық болар өміріне. Тұрса да қанша жерден ақылман боп адамға жақынынан жақын жан жоқ. Қадірлі атаңды тірісінде үй айтамын бауырыңмен тату бол деп. Шәкірттер шәкіртім жолын жалғап сөйлейдердің. Тұлға болып өссекен деп тілей бердім. Домбырада ойнауды үйретемін Ахметжан ағайындай Сүлейменнің әгігім, әгігім бай. Кем болсаң ойламаймын кем болар деп. Болашақ елге тұтқа сен болар деп. Түркия, Англияда оқысаң да айтамын Сүлеймендей ел құрал деп. Оралып екі жылда еңбек етті, еңбегі дей алмаймыз жерге кетті. Осылай Сүлейменнің аз ғұмырда атағы абыроймен елге жетті. Бермейді бұғазақты әргім қолдай, бір-бірін сыйлайтұғын қалқым болғай. Ертеңі жаңа Қазақстанымның, жастарымның ертеңі жарқын болғай. Әгігім, әгігім бай. Жырауларша төкпелеп шабытымды үдетем. Аттасы ақын Абайдың, ұрпағы батыр Адайдың. Бір қара бауырым көрейік кімдер кім екен. Абайдай хәкім данамыз. Біріңді қазақ, бірің дос, көрмесең істің бәрі бос, дегенде сөзі шын екен. Қосайдай батыр бабаңыз, ару уақты дүр екен. Адайдан шыққан ағым көп, Адайдан шыққан батыр көп, шеттерінен іреген. Сүлеймендей бауырым, әкенің жолын жалғаған, өмірін елге арнаған, ел үшін туған ұл екен. Жаңағы сөзің бауырым, ақындыққа да жатпайды, батырлыққа да жатпайды. Тағатының мінекен, жағатының кіреген, ауылыма келіп ап, ағаларыма айдап сап, ақылман болған түреген. Қысқасы мынау тірлігің, Адайлығыңа да сын екен, Абайлығыңа да сын екен. Шабады ғой, шапқанда да шаң шықпай қалады ғой. Өзінше төкпеге сап отырса да абыройы төгіліп барады ғой. Шайырдың шарт мінезі болады деп сен жаңа айтып қалдың шала бір ой. Ол мінезді көрсетпе үлкендерге, шәкіртке ұстаз қашанда бағалы ғой. Адайлықтың несіне сынап отсың, үйтсең нөсер үстіңнен жауады ғой. Елім барда мен неден жасқанармын, сен қолдасаң масайрап мастанармын. Сүлейменнің жырладық жетістігін, көңілдерін босатып дос жараңның. Бізге, біздерге берілгені 20 минут, жылдамдығы секілдей қашқанаңның. Осыныма риза бол ағайын, Сүлеймен деп қолыма аспап алдым. 20 минут ішіне сия қоймас, 24 жыл еңбегі жақсы адамның. Дейін.
қарасаң асқақтап тұр мерейім, қошеметін үлдемен бүлдедейін. Қасымда өнербектей досым отыр, жыртайын деп жұрт үшін жүргемейін. Бізге берген бауырым уақыт қысқа, өзіңе кезек беріп үлгерейін. Айтыс деген табан асты сөз табу ғой, айтысқа бейінбекен тілгімейін. Әй, шәкіртке сабақ бергіш ұстасың ғой, шаппа-шапқа қалайсың бір көрейін. Жарасар ел сенімін ақта-сақта, Абайжан бар күшіңді топқа сақта, шаппа-шапқа қалайсың деп жатырсың. Ұят қой сөз таба алмай тоқтасақта, шырағым өнербектен күмәнданба, күн-күн сайын біз айтысып жатпасақта. Шәкірді салауат пен сағадаттың, шатқа аяқтап қалмайды шаппа-шапта. Әгегәгім, әгегәгім, қарсыласқа несіне тірелейін, бұған қарап несіне түнерейін. Келген бірдеңен бар секілді, мен бірақ оған бола жүдемейін. Бармағым бүгіп келген бола байдың, қос тізесін бүктіріп жіберейін. Әгегәгім, әгегәгім, әй. Әй, үстінде отырып ап сен үстелдің, басым бастап кеттің ғой көп істердің. Қос тізеңді бүктірем деп қояды, ол сөзіңді мен сенің теріс көрдім. Басың кесіп алса да қыңқ етпеген Махамбет түс тағысы текші жердің. Солардың ұрпағы боп жүргеннен соң, ерлігім бабамның мен істермін. Әй, намаздан басқа жерде бүгілмейді ау тізесі адай менен беріштердің. Басыңдағы өнерді бақ демей ме, Аллам өнер қойғасын сап көмейге. Қонағына мынауың не деп отыр, бұл әлде қазақтықтан қат төгей ме. Өнербек жөн білетін жігіт болса, шапан жауып астыңа ат демей ме. Әй, қонаққа қос тізеңді бүктігенше, қос жастықтап жайықта жат демей ме. Амалымызды бұлдамайық, еткен амалымызды бұлдамайық. Бауырым шапқан сайын шыңдалайық, адай менен берішті бөлек дейсің, біз олай рушылдықпен жырламайық. Жаратқанның алдында түзе бүгу, тән амал әр мұсылман құлға лайық. Қажап күнде өс-өс бір-бірін өспейді адам, қазақпын деп қашанда бір болайық. Руымен мақтанатын емес бауырым, туымен мақтанатын ұл болайық. Әгегәгім, әгегәгім, әй. Абайжан ақын деген атың шын ғой, өзіңше сөйлегенде батылсың ғой. Жан бастап құс төсекте жатпадым дейді, жақсылықты түсінбей отырсың ғой. Дәлгеш, дәлгеше қонақ үйге жайғастырдым, жақсыны білмейді көрмейді қонағынсың ғой. Қалтаңнан бір тиында шыққаны жоқ, шалқаңнан қонақ үйде жатырсың ғой. Әгегәгім, әгегәгім, әй. Бір қайыр жүрген. Әй, шалапыла сөзіңнің шатысы жоқ, шатысы көп. Нақты қылып айтсаң да нақшы жоқ. Шалқайып қонақ үйде жаттың дей ме? Өзінше сыйластықтың сатысы боп, ол қонағы Ибрагим ағамдыкі, Абайдың сенде кеткен ақысы жоқ. Әй, жатырсам өз ағамның үйі емес пе, Өнербек оның саған қатысы жоқ. Әй, келмейді арзан сөйлеп майдаланғым, ақ сөйлейм деп қолыма байрақ алдым. Ұруыммен мақтанып жатқан жоқпын, ұруқы сондай еді қайманамның. Ағамыздың жатқызған қонақ үйін, келіп тұрма өзіңе пайдаланғың. Сенен еш сыйластықты көрмедік қой, сен өзі
ұрпағысын қайбабаңның. Шыны менен сыйлағыш болсаң егер, кешеліден алдынап байбалаңның. Әй, шалқайып қонақ үйде жатсың демей, шаңыраңға шақырсаң қайда қалдың. Жан берілгенде енді ашуға Олама жалған сөйлеп жер басуға Жатқан жерге қатысың жоқ деп жатыр Жақсылықты білмейсің сен расында Абайды қосайық деп қой шекеңе Бұл жерге сен алдырған мен расында Мен айтпасам шалқайып жатпақ түгіл Талтайып отырмасың сен қасында әгеге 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 Ескерту атыр, азларға қараңыздар Өзің біл мәтел десең мақалдасаң Қалыспаймын өзіңмен қатар басам Төріңе шығармадың деп жатыр ғой ренжімет Үйімнен дәм таталмасаң Біреудің үйін жалдап жүрмін өзім Өжірмін өзім себебі сол жан бастап жаталмасаң Салла бір үйді нәсіп етер Атыраудың қасымы атам басам Осы жолы жағдай сондай Мен үйіме келесі келгеніңде Апармасам әгегім, әгегім Қалға дұнаны жаққа барыз оластырыңыздар рахмет Шынымен де, Алла разы болсын Шаңаға айтқан, шалқайып жатқандан көрі Марғайып, Силас Боспылғанға не жетсін Айтысты бастаған Үнірбек Дәулекеновтың ұпайын берсеңіздер қазылар алқасы Ақберен, 9, 9, 10, 10, 10, 3, 10 бар Өнербекте. Қошемет болсын ағайындар. Өнербекпен айтысқан Маңғаз, Маңғыстауымыздан, Шықияның төменге ағысынан келіп отырған Абай бауырымыздың опайларын көтерсеңіздер. Бәрекелді. Бірінғай 10 Абайдың опайлары. Сонымен айтыстың үшінші жұбы. Өзіміздің атыраулық кең жылойдан келіп отырған шайырымыз Ғалымбек Мұстафа. Ғалымбекпен айтысатын Ақберендердің елі Ақтөбеден келген Жұбанияз Қайырхан бауырымыз екі ақынымызда мықтылардың қатарындағы ақындар қошеметтеп осы шабыттарына шабыт қосып отырларыңызды сұраймыз қадірлі халайық ай көбейден атарылса шекер жырым шайырлар шашаттанып өтер күнім Ассалаумағалейкум дархан қазақ бірлігімен көрсеткен бекемдігін Қолының рухын арнап ас беруде Ибрагимдей белгілі көкем бүгін Таяқ ұстап бергенге тай мінгізген кәсіп беріп қазақтың көтерді ұлын Адым тай жомарттығын ел біледі куә ғой Махамбеттей мекендігін Ақының сахнада сөз қақыстырса мен мұны шын мақтаныш етем бүгін Әй ұлт өнерін дәріптеп көрсетіп тұр ұлтына ұлағат бұл екендігін Түн ауысып жылжыса таңдырлайды ақындар қалай елді таңғылмайды Қайырғандай бауырым аман бысын қаш жүйріктей сан жерде алдың бәйгі Әнімнің өткен жолын қарап тұрсам Әсіп жасап білегін талдырмайды Жұмыс таппай сенделіп жүріп алсаң Көңіліңде салтанат сән құрмайды Менің саған мынадай кеңесім бар Тыңдайтын құлақ болса қорғылмайды Ибрагимдей ағаңнан жұмыс сұрап Түсіндіріп айтсаңсы барлық жайды Ол ағаң көмек сұрап келген жанның жолын байлап жолына тор құрмайды жәрден десіп жесірге де тағдырдың аязына тоңдырмайды ол ағаң ел дегенде елең қағып сабырлы жан ашуға алдырмайды сені де көп кешікпей жұмыс қалар қалай ғана бағыңды жандырмайды әй бір елдің көшін сүйреп жүрген ағаң бір ақынды жұмыссыз қалдырмайды мен толығып сахнашын ақберендей айға дөп атласың егер сені жұмысқа қабылдаса біраз уақыт дұрыстап бақласың тұрпатың ебедейсіз көріндеді ептілікпен жоқ екен қатынасың дәулет нанға аспасшы бол дейін десем ол жерде олақтықтан қопынасың Мен жер қазат деп айта алмаймын, бақайыңды шауып ап бақырасың.
ұйқыға да ебің жоқ ау, ұйықтап қапшығыңға батырасың. Сен одан да НСС-ке жұмысқа бар, қызметің күннен күнге сатыласың. Мамандығың филолог емес пе еді, сөйлегенде тілден бал татырасың. Қолыңнан көбештеңе келмесе де, бәрін сырттай бақылап отырасың. Әй, содан соң кімдер не деп жатқандығын бастыққа жеткізуді қатырасың. Қатесі үшін қосынау термешінің, қалың елден сұраймын мен кешірім. Қолына күрек ұстай алмайды-ау деп, желсөзбен ақтаруда желге сырын. Мен өзім жалаң төстің ұрпақ едім, ерлігімен танытқан елгесімін. Қолына күрек түгіл найзасын ап, қорғаған қас тұшпаннан төрбесігін. Бұл жаққа Ақтөбедей жерден келдім, сөн шығар белгеткенше белдесуім. Ол Ақтөбе отаны ақтарының шығарған Берсиевтің белдесімін. Сондықтан күрек ұстай алмайды деп айтылмасын дәлменде ергесінің. Күрек ұстау дегенің не тәйірі, мен талай тектілердің теңдесімін. Кетпен мен ақтардан тау тұрғызған, шығанақ Берсиевтің жерлесімін айыйды. Тентек адам тап болар төбелеске, кекшіл адам тап болар келемешке. НСС-ке жұмысқа кіріп алып, бастыққа сөз тасы деп желеп өспе. Ибрагим жайлы жұрттың айтатыны бәрібір жақсы сөзбен жөнемес пе? Өйткені Ибрагим ағамыздың көз ашық көкірегі кенемес пе? Мысалы осын дотқан талай адам дәулет нанның ақ нанын жедемес пе? Ел кеткен еңбегінің арқасында еңгемі тең болып тұр Эвереске. Нан сатып науай ғана ашқан менен, намысын сатпай тұғын еремес бе айын бе? Ақындар алқа топта сайран құрсын, көрерменнің көңілін жайландырсын. Сөз тасыйтын жұмысқа кіріп ал деп, өйтіп маған тигізген пайдан құрсын. Филолог сөз тасыйтын адам ғой деп, қапияда қалт кеттау қайран жырсың. Филологты өсекшімен шатастырып, сахнада сандуғаштай сайрап жүрсің. Қалымбек жан жағыңа бір қарақ қой, бұл сөзіңе қазылар байлам қылсын. 3000 кітап оқыған Садат ағам, филолог қой сол сені ойландырсын. Сөз құны өз құның деп айтат қазақ, ал сен болсаң сөзбенен ойнап жүрсің. Сен айтпақшы теңгенің құрдасы боп, 93-те туылған айдарыл олсың. Сондықтан бұған несін таңғалайын, бұлғай бір оңып тұрған ғой қалдырсын. Құлдыраған теңгенің құрдастары, құнды сөздің қадырын қайдан білсін айын. Кіне тағып жанымды жаралайды. Бар филолог өсекші дегенім жоқ, неге бұл мені сонша табалайды? Мен сені қайрау үшін айтып едім, қарзыға қарсы қойып қаралайды. Сен бірақ өз салаңа шорқақсың ау, сөздерің деңгейіңді шамалайды. 3000 кітап оқыған филолог деп айтып өттің Саадат аға жайлы. Олардың мына сенен айырмасы, сөз құнын өз құным деп бағалайды. Әй, кітапты өз оқиды, сен сияқты біреудің оқығанын санамайды. Бауырым деп ашып ем саған құшақ, бұл бірақ қадалғаннан қадалғышақ. Құнсыз теңге құрдасы деп қояды, қаржыны түсінетін маман құсап.
Şalan tüstey batırdı alğa tarttın. Ayta tuğun köptür dep tabandı sen. Şığanaktın jerlesi bolsan dağı. Ağan aytar kelip tur oramdı sen. Sen nesine keudeñdi kerip otsın. Kısılganda aldıña babañdı sap. Ay şığanak bir seyiptin tarısına tarday ülüs koskan adam kısap. Turganda jer köterip aspan demep aytayın el aldında dastan bölek. Süleymendey bağırım tırısında kıyındıkka tap kelse kaşkan jok et. Şitelden bilim alıp el köralıp iske asırsam dep jürgen jospar köp et. Her bir jas Süleymenden ülgü alsa ken barımın dep askan jok et, taskan jok et. Men kazırgı jastardı aytar bolsam pikirimdi kalın el rastau kerek. Student bop okuğa tüskenden son jiğanın atananın şaşpau kerek. Sessiyanı japtırıp paramenin lekciyanı tyndamay kaşpau kerek. Odan son kızık benen duman quup ibilis baskan izi baspau kerek. Jasınan ğılım menen bilim quup boydağı jamandıktı tastau kerek. Деген ұлтшандылық қасиетті негізі талбесіктен бастау керек. Әй, бұл қоғамға кер тартпа жандар емес, Сүлеймендей саналы жастар керек. Назарыңды болмасқа бұрып алдың, сөзіңді сен теріске қылып алдың. Мен талай тектілерге теңдеспін деп сен қылып алдың өзіне артық баға беру деген деңгей емес пе де құрғанның шалаң төспен шығанаққа жерлеспен деп әйтеуір бір жағына шығып алдың өз атыңнан айтарың болмағасын бабаларды алға қойып бұрып алдың. Әй, атың менен мақтанар күн туса екен, атағы мен мақтанбай ұлылардың. Өз орнын таппай жүрген өнердегі Қалымбек бұл айтыстың өлері мені. Бірақ та ұят болды бұл ағамның ұлылар мен мақтанба деген жері. Одан қандай олқылық көріп тұрсың, егерде еленіп жатса егерде еріңбегі. Қай жаққа келгеніңе бір қарақ бой, бұл жаққа мен жақынсың сенің, сен жақынсың менің көрі. Бұл аудан ұлылар мен мақтанбаса дәл осындай шешімге келер ме еді? Махаббатын дәлелдеп бабасына Махамбеттің есімін берер ме еді? Күдік теңіз болғанда үміт қайық, теңізді жүзіп өтсін тіліп қайық. Атасын танымайтын арсыздар көп, шікірейіп жүрген мен шіріп байып. Ал мен болсам мақтанам бабам менен, оған бола көңілді суытпайық. Өйткен олар күн кешкен жылап жүріп, ұрпағым күн кешсін деп күліп байып. Сондықтан да мақтансам ұлылар мен тақпасын қайырғандай жігіт кайып. Бүгін қазат күн үшін олай болса кешегі ұлыларды ұлықтайық. Су ішіп шөл қандырып жатқан кезде құдық қазған жандарды ұмытпайық айып. Адалдың құдай берер тілеуіне арамдық себеп болар жүдеуіңе. Қаршадай боп қаншама жақсылықты жасады Сүлеймендей ұл еліне.
Biliміз деп сарлаған жердің жүзін тек қана сені қоймай білегіне. Түркия мен Лондонда ізі қалып, ақыл ойы айналған тірегіне. Одан кейін еліне оралған соң жұртының қамын ойлап жүдеді де. Халықты арзаннан мен қамтыймын деп, ел үшін еңбеге тауышын егіле. Дәулетін босқа шашпай зауыт ашып, дәулет нанды ұсынды бұл еліме. Келместің кемесіне мініп кетті ау, қызық көрем дегенде міне-міне. Әй, бірақ та жақсының ат өлмейді, ажалдың ілінген мен шідеріне. Сіздердей жұрты барда мен кепілмін Сүлейменнің мәңгі өмір сүреріне. Жұмыр жерді бүктеп салса сиятындай, Сүлейменнің жұдырықтай жүрегіне айыме. Қотырат үйір болар Соқырат пен, Соқырат үйір болар Қотырат пен. Жұрттың оқығандарын санап жүр деп, жүрісті жасап отсың шахмат пен. Сенің де қадамыңды бір санайын, құлақ түрсе сөзіме Атырап кең. Атыраудың әкімі өткен жолы, танылғандар жинады ақынат пен. Барды ғой атыраулық барлық ақын, бастаған Жәнибадай батыл әпкем. Арасында Ғалымбек бар мекен деп, газетті оқып едім бақылап мен. Бірақ сен ол жиынға бармай қапсың, байлансың әлсізбет Акмият пен. Әкімге айтатындай әңгімем жоқ, дебиіңде шалқаңнан жатып ап пен. Өз ойыңды ортаға сала алмастай, өмірден көп нәрсені тоқымап пен. Әкіммен бір деңгейде сөйлесердей, канец влас дейді оқымап пен айей бе. Өй, алдына қорған қылып сүрейлерді, азуын айға қарап білей берді. Әкімдерге айтарымды айтысты айтқан, мынауың сөзді түсінбей үдей берді. Канец влас дейді не қыласың? Сүлейменнен алсайшы примерді. Мысалға Сүлеймендей бауырымыз елінің амандығын тілей берді. Елінің әкесінің атағын алға тартпай, қияшыңда құрандай түлей берді. Ой, бауырым қане светейді емес, емес мен ау алға тартан бауырым Сүлейменді. Қайырхан, мойныңды бұр қара бері. Сен едің Ақтөбенің қара кері. Жаңа сені сөз тасиды деген кезде, тіліңмен шаншып өттің жаңа мені. Жауын байып нұр болдың түйіндерін, шумағыңнан байқаған ағаң еді. Әдебиет ардың ісі емес пе еді? Айтысыңда дәл солай талап еді. Біреудің сөзін айтып нағыласың, қазылар шүйлігеді саған енді. Інісінің шумағына тойып алып, атасымен мақтануы жаман еді. Әй, айтыстың жүлдесіне ілікпей қап, мамасын ақ білмесе жарар еді. Жанады деп өлеңнің оты қашан, жөн болды ақындарды бақыласаң. Нұр болдың сөзін айттың деп қоясың, жұқтырғын келіп тұрма атымасаң. Ол қазақтың ежелгі мақал еді, айтылатын кезгелері деп емі сәті қашан. Мақалды нұр болдың сөзі деп отырсаң,
Жарас бас бет дәл бұлай тоқырасаң. Қой енді сен мен әңгіме айта алмаймын, мақала түгіл мақал оқымасаң айыбеу. Қазақ тілі мақалға бай тіл боп ет. Түйені шөктірердей жойқын боп ет. Қазақтың тілі қандай бай екенін Сүлейменді мысал ғып айту керек. Алақанда түтілмес түбіт жаман, айтқан сөзге түсінбес жігіт жаман. Ал жігіттің төресі Сүлеймен ғой, арзан атақ байлыққа құнықпаған. Түркия мен Лондонда білім алып, төрт бірдей тілмен келген білікті адам. Жүрсе де әлемнің қай бұрышында қазақ тілге қабағын суытпаған. Әйтпесе елімізде шенділер көп, ана тілдің адымын құрықтаған. Орысшаға келгенде ора қорып, қазақшаға келгенде түгік баған. Дәл солар Сүлейменнен үлгі алмай ма, қазақтың атына шаң жуытпаған. Сүлеймен пайғамбардай болмаса да, ұлтының ұлылығын ұлықтаған. Ол құсап аңның тілін білмесе де, ешқашан ана тілін ұмытпаған. Еу, биылға азық болмас былтырғасың, бір күн қосал боласың бір күн басын. Осы менен айтысты тәмәмдайық, садатаға микрофонға ұмтылғасың. Елімде күнде күнде айтыс болып, ақынның көмейінде жыр туғыласын. Жаңа Қазақстаным жасай беріп, тоның тозып жағамыз жыртылмасын. Әрдайым тек оңыңнан айың туып, басыңа күн туатын күн туымасын. Осы ақынымызға бір қошемет болсын. Өте жақсы айтыс болды, сүйлігі айтыс болды кәдімгідей. Енді айтысты бастаған Ғалымбек Мұстафаның опайларын көтерсек, қадірлі құрметті қазылар алқасы. Бірыңғай он Ғалымбек Мұстафа еншісінде. Ақтөбеден келген ақынымыз Қайырхан Жұманиязовтың опайларын көтеріп қойсаңыздар. Жақсы айтысты. Ол азаматта бірыңғай он болды. Бір қошемет болсын қадірлі ағайын. Алтын домбыраның иегері Жандарбек Бұлғақов. Аспанбек Шуатай. Жандарбек деген ол Алаштың маңдайында біткен мықты ақын. Кешегі сүйіртілді Сүйінбай, Бақтыбай, Қабілиса Қабан жырауларды айттағанда берісі Айбалта тілді айтақынның тұяғы ғой ағайында. Аспанбектің өзі де асқар да асқар жырларыменен қазақтың дүр рухына от беретін керемет мықты ақындарының бірі. Енді бұл екі азамат бүгінгі айтыстың бәйгесіне ортақтаспайтындығын, яғни Ибрагим ағамыздың арнайы шақыртуымен келген мәртебелі меймандар екенін ескерте кетемін сіздерге. Ай мекені атым таймен кіл қасқаның, Атырау саған келсем сымбат сағым. Ибрагим ағамның іскерлігін қай қазақ баласына қылмас тәлім. Талайға кәсіп беріп, нәсіп теріп, қазақтың рухтандырып жүр жастарын. Ауылға айтыс әкеп куә болдық ұлттық руханиятқа да үн қосқанын. Ас беріп Сүлейменнің рухын арнап жиылды сырлас қауым мұңдастарым. Сол мұңды сейілтуге бізде келдік қаламайтын көңілді кір басқанын. Қазақтың жеті ханы жатқан жерде жеті судан келдім де жыр бастадым. Бұл айтыс далада өтіп жатқан менен жыр бастауға келгенде сын бассағым. Сарайды өткен айтыстан артық боп тұр, сарайшықтың даласын бір басқаным ай. Ай мырзалар менен ханымдар, біздерге назар салыңдар. Тамақ ішіп болсаңдар аманат енді ауырлар. 30 ұлын Дәуіттің бір күнде құдай алыпты, ажалға қандай қару бар. Мұхаммед пайғамбардың да сынағы болған бауырлар.
Kos kanatından kayırılıp, urpağından ayırılıp, sonda da sabır etkenin jetkizgen bizge kalımdar. Talaylar getken kurdumga, 41'deki kırgında, Alğadaydan ayrılgan jambılday jambos şalın bar. Xabarı jetip ajaldan, ayrılıp bazar nazardan. Keudesi tolgan zarmonga kenendey dara darım bar. İbrahim mağam mas berip, közümne ıstık jas gelip, Süleymen üşün kalmalap, duğağıp gelgen kaum bar. Ayatında Allah'nın adamzatka təlim bar. Umutam desen kayğını, Allah'nı eski alındar. Ömür var jerde kabr var, tengir var jerde, sabır var. Ay aspan be kaynap durgan kün ıstıkta, börük kiyip gelipsin tınıştık ba. Bir jağından kazanday kalın şaşım börük ben basıp koyup durusup da. Aysa şıga kalsan alansın koy, deyalman şapba şapka şabansın koy. Tanatkalı kökbar men bayge boldı, as bolıp at çappasa jamansın koy. Kızgudan bir aru kulak baldı, ol degen sağansın koy, mağansın koy. Ahırı ülbürege nükünüz var, özün şıga salatın mamansın koy. Atıraudun kızların əurelemey, kızguğa bıratın adamsın koy. Ay. Ay sözünün karap dursan salmağına, uksaydın şöl dalanın kan bağına. Aysa şıga kalsa xabarlasar bayağı zar zamanın şaldarına. Bergi jağı buhar bop körüngenmen üngülsen eştene jok ar jağına. Ayğaymen oybay qosıp ötküzetin ölenge jetpegen son mən mağına. Dombrasın tokbakta vurgan kezde okbaysın balgasıma barmağıma. Buğundurgan buzauda iki gözü alağjılak karaytın janjağına. Şayır desem batıstan uyat çıkar, doyur gelip jaygastı dəl janıma. Nayzastağan kişi jüz harsalındar, zarjılap zapran kusğan zarjağıma. Nayzanın şaşağınday ökü koygan, şaşakba zağın geldi aldarına. Ay Aspanbek jırauımın dep ırıp geldi. Jırauılıktan jok bırak sınıq belge. Sen osu batış şaqqa kele kalsan şıqarmay ketpeysin bir bülükterdi. Qaybır jıl Mangıstauda aytsam dep sözünün artı ülken bılık boldı. Janaylar ittin işin buadı dep aytkanın ülken dauğa ilik boldı. Айтыстан соң сен жатқан қонақ үйге адайдың 10 жігіті кіріп келді. Кеші жүзді немене мазақтайды деп шетінен қабақтары суыт келді. Шифанерге тығылған Жүсіп құсап үрпиіп төбе шашын түбіт болды. Сахнада едіреңдеп отыратын батырлық образдың ұмыт болды. Әй жігіттер қойыңдар қонақ қой деп Мұсайып Нұрланаған тұрып берді. Sahip bolmaganda jüretinin emdetip kögergen göz sınık koldu. Bağırım, ittin işin bu at deyip külgenlerin öz ağızında kaptaygı bulup berdi. Yelden keşirim suratıp ertesinde aklın darnasına burup berdi. Aspan begendi bugün abaylaşı sen oylap köngülüme küdük geldi. Ahtauda bir ajaldan aman kaldın atıraudı ırıtıp şiritpendi. Aytam dep şatbağın men taqbağındı şamdandırıp ap jürme uruq deldi. Onsuz da kişi jüzder jaqtırmaushi et, şaşı men tül uzargan jigitterdi ay. Au Jandarbek topqa kirseng jazgırareng, aldıñda otqandardı mäzgılareng. Келіп ап мынамаған қыз қу дейсің, қыз дегенде көңілді жазғылар ем. Елім жырла деген соң мұнда келдім. Қашанда өз жұртыма назғылар ем. Аспанбек ана жақта қыз қу сегер, Жандарбек жалғыз өзің қаз қу арең айы.
halıktın kuşağına sıyalamın. Sizlerge altın bastı iyalamın. Basıma börk giysem ne bolıptı? Sarkıtım han baba men biyağanın. Şaşubaydın elinen kelgen oldu. Diysin be bir şaşak bas diyalamın. Men senin bul sözün men kelispeymin. Jırımdı cayıqtay bop kuyalamın. Dulğasın şeşpegen kişi jüzge. Jalan bas keluge men uyalamın ay. Жандарбек Атырауды көшіруде, осы ел ғой бақытымда несібімде. Ол рас Ақтау жақта айтыс болған, сол жайлы бір әңгіме есілуде. Адай деген халықты білеміз ғой, қазақпен бөлінбеген көші бірге. Әкімнің істегенін кешірмейді, ақынның айтқан сөзін кешіруде. Халықтың өз баласы болғаннан соң, халықпен бірге жүрміз осы күнде. Сұлу сары арқадан келіп тұрмын, сұл оның жазығында көсілуге. Басидың 12 ата байылына, еш бөлінбей келе жатқан көші бірге. Берштерді берген қой құдай бізге, Махамбетті тербетті бесігінде. Құл кеш пен черкештерді берген екен, Алаштың абыройын өсіруге. Адайларды байқа деп, ақорданың жазылып тұрады дейді есігінде. Осындай батыр елге сәлем бердім, мен келдім беделіңді өсіруге. Кіші жүздің жүрегінде жанған отты, Каспийдің суы жетпей өшіруге ай. Ау мынауың басқа жерде жоғас екен, демеңдер ақын сөзі оғаш екен. Кең өріс деген жерге келіп қалдым, бұл ауыл басқа ауылдан оңаш екен. Жарқырап жайнап тұрған көріп тұрмын, жаңа Қазақстанның жобасы екен. Сұл оның жазығына қарап тұрмыз, тек қана жүйріктердің додасы екен. Әкімнің үйіме деп ойлап қалсам, сұл оның мал ұстаған қорасы екен ай. Ау аман есен жатсың ба, кең өрісім кең құндақ. Сарыарқаның жүйрігім топқа кірсе, көрмеген сауырынан тер құрғап. Сарайшығы Қазақтың теңіз жасырған қойнына, сегіз ғасырдан сен жұмбақ. Он екі әулие жеті хан көшін тоқтатқан мекеннің ауасын жүрек ем қылмақ. Бағдаттан кем түспейтін сұлулығыңды әлі де тұрғандай соққан жел жырлап. Әйтпесе Иван Грозный қызыл алаңды салар мет сарайшықтан белгұрлап. Кремльдің өзі де алтын ордадан тең білдақ. Айналайын ағайын кімдерге серік болмаған, Мөңке темірдің басынан ұшып кеткен мөлдір бақ. Шейх Мамай бекер жортпаған, Тоқтахан келіп тоқтаған, бар мекен сендей жер жұмбақ. Жәнібек хандар кешегі Тевризді қанға бояған, астына мініп желдірмат. Қасым ханның жерінде қасқайып тұрып айтайын, қаз туғандардай мен бір дат. Әйтпесе мына заманда хан бір жақта ел бір жақ. Келімсектері кендұрлап, еріншектері теңгұрлап, келіншектері тендірдап, бір қазаққа айдапсап, бір қазақты жем қылмақ. Кіші жүзіме асықтым, алтын орданың ізі бар, ақ орда менен тең бұл жақ. Өзім үшін үйткені, екі хан отқан қаладан, жеті хан жатқан жер қымбат ай. Ақ ордасында талай сайраған,
Jandarbek ağın keldi dep. Kişi jüzdün kara kazağı kara botır yel jirep. Tanga botır barlığı kiyingi gezde Jandarbek köp aytıspaytın boldı dep. Sırtıngdan surap koyadı aytaqının balasın osı kimder gördü dep. Körmegeli köp boldı Atırauğa şağırdık işiniz sizdin toldı dep. Әйтеуір елден естідік, Жалайырдан қыз алып Тоқаевқа күйеу болды деп. Қайнатаң дүгінде көресің, өз әкеңді айтпақшы қашан көрдің соңғы рет. Өткенде бір көргенде Ыстамбұл жақта жүредің яхтадан орын белгілеп. Ал кәне біраз сөйлеші өлеңдеріңді тергілеп. Ағайым бұл Жандарбек 5-ші қаңтар келгенде атылмай қалған зеңбірек. Ал сөзімді менің жалғашы, батысқа келіп самғашы, Бекболат Төлеуханыптың сақалындай боп, желбіре байы. Келмесең де кемел жасқа, өлеңді саяздатпай терең баста. Мен болмасам қаз қуып жүререң деп, айттың ау өрескелді өлең босқа. Сен болмасаң дөлмейміз Аспанбекжан, батыста ақын жоқ па сенен басқа. Аспанбек батпан батпан сөз әкелді, Жандарбек жауабыңды тез әкелді. Әкесін көрмей жүр деп айтасыңа озбыр қылып көрсетпе озат ерді. Мен қазір Жетісуға көшіп барғам, сағынсам көре аламын тез әкемді. Сол әкем бата беріп аттандырды, көріп қайт деп мұндағы азат елді. Сол сұрақты өзіңе қояйыншы, сен қашан көріп едің өз әкеңді. Батыста беріп жатыр батырлар ас, айттың ау қайын жұртым хақында рас. Тоқайып мені мүлде танымайды, сондықтан ол жағына қатырма бас. Дәл сені тоқайып кеп тоқпақтамас, мықты болсаң алып ұр тақымға бас. Президент премьер кеп көтермейді, перзентім деп көтерет ақындалаш. Айт сайын жезде ғып ерманыпты, талайды отырғыздың тақыры қарас. Сол жезден талай сүйреп жүлді әперді, жан болсаң да мәреге жақындамас. Енді менің сөз қылып әйелімді іс қылдың есі бар жан мақұлдамас. Айтысқа шықсаң болды айтатының, қайын жұрт балды жезде қатын қалаш. Бар деңгейін әйелден аспай жатса, Құдай үшін жаныма жақындамаш. Кімнің қызын алсам да не шаруаң бар, өз қызыңды бергендей қақылдамаш ай. Ау тегімді келіпсің ау тергеп менің, сұрақтың астын алар жендетпедің. Қайып десе жыны қозатындай Мәсімовтің қолынан жем жеппедің. Билікке президенттің туыстары келмейді деген заңын көрмеппедің. Айт сайын кланмен ұруды айтып, елді бөлу өкпетті ермектерің. Айтпақшы көп айтысқа шапаныңа руыңды жаздырып ап келмеппедің. Қаржас деген ол менің паспортымды, өзіңді өзгелерден бөлмеппедім. Сол кезде мен ұяттан өлмеппедім. Бірлікті айтар бұқарлар, мынау болса ағайын осы емес пе кергеткенің. Президенттің алдым деп қарындасым, мен ешкімді қорқытып терлетпедім. Атасының буымен аттан салып, руымен мақтанатын сендетпедің ай. Ау Аспанбек қандайсың, бықсыған мен жанбайсың.
5-ci qaңтарда айтам деп маған салмақ салмайсың. Өзің де үйде жатып ең. Енді келіп қандайсың? Айсыға шықпай кеттің деп неменеңе зарлайсың. Көп шықпай жүрсем риза бол, мен жиі шықсам маңырайсың. Айстан кеткен түгім жоқ, айтатын әлі жырым көп. Жүрсіні жоқ демесең, Атырау арқа Алтайдың аралап жүрмін әр қайсын. Егер мендей бола алсаң, қапастағы құс болмай, қырандай биік самғайсың. Бір жансал ақан серідей, алашты еркін шарлайсың. Сен болсаң ләппай тақсыр деп, бір бұйрық келсе тоқтайсың, бір бұйрық келсе заулайсың. Жүкең бар десе барасың, барма десе бармайсың. Басқарылатын пультпенен ойыншықтан алмайсың. Тәуелді болып отырып тәуелсіздік деп сарнайсың. 91-де туылған, 13-те белім буынған. Мен жылқы мінез жігітпін, мойныма құрық салмайсың. Арғымақты ит құсап қарғылап ұстай алмайсың ай. Ау халқымның тігілгенде от жанары, айтайын айтшайлы топтаманы. Көз ашық көкірек ояу, көрерменнің ақындарға қоятын көп талабы. Ал бұрынғы ақындар қандай еді, сөзінің қызуы бар оттан әрі. Сен айтқан 90 жолдық толғаулардан артық ет Қонысбайдың төрт тағаны. Шошимын салауатты танымайтын көргенде айтыстағы көп баланы. Жыпырлаған жұлдыздар қаптап кетті, ораздардың сағаты тоқтағалы. Батыстағы мелістей марғасқаны көргісі келеді жұрт топтан әлі. Қазаннан қара кесек еттер кетіп қалдық қой кілеңшегі ботқалары. Президенттің өзіне ақыл айтып ботқалар саясатқа тоқталады. Өленге айналдырып әкеліп жүр өсектерді теріп ап соткадағы. Жұлдыз боп шыға келеді ертесінде ақынның ең қаттырақ оттағаны. Қазағым оянсаңшы асылың мен жасығың қашан дәнді сортталады. Оянбасаң жұлдыз боп кім көрінген тұлпарлар бордай тозып жоқ болады. Көрінгенді көсем қып алатұғын, қараң елдің жұлдызы көп болады ай. Аспанбектің өлеңі, мұнардан мұнар мұнар күн. Мұнар болмай қайтеді, арасынан шықпаса көк түтін мен тұманның. Сағынаның үстінде арындайсың әйтеуір, арақ беріп есірткен аттарындай сығанның. Сағынадан түскенде бар мен жоғын білінбей жым-жырт бола қаласың жыбырындай жыланның. Айтысқа қосқан үлесің, Доспанбеттің сөздерін Аспанбек қып шығардың. Айтысқа алғаш келгенде орамал тағып басыңа, біз секілді айқаспай, қыз секілді сыландың. Оныңнан да түк шықпай, адасып ескі жолыңнан, айтақыннан да асам деп, екезуін көпіріп, өтіріктен өтіріп, жұлқынғанды шығардың. Оныңнан да түк шықпай, екі қолың ербең деп, сарарқадан келген деп, Қуаныш Мақсұтов ағандай, қылқынғанды шығардың. Ол бейнеңді өшіріп, зайытыпты көшіріп, жараспайтын жасанды, түр тұлғанды шығардың. Айналып кеп соңында, айфоның бар қолында, болатынға да жыр арнап, болмайтынға да жыр арнап, қыңғылдауды шығардың. Жырау-жырау дегенге жыртылғанды шығардың, биігіне бұқардың, бұлқынғанды шығардың. Саяздығың болса да саясатты айтып соншама, инстаграмда жыр оқып жылдыңдауды шығардың. Тағы бір кезек берейін, тақпағын тыңдап көрейін, диктофоның құшақтап диванда жатқан жыраудың ай. Мынаған кім ақыл берген? Алыстатам деп отыр ақын делден. Айт ақын ринаттарға еліктедік, олардың сөзі бар ет әтірленген.
Жандарбек, ол ағалар сен секілді қанжар қадап кетпейтін жақын жерден. Диванда жатқан жырау деп қоясың. Мен сені деп отырсам батыр мерген. Қазақтың мұң мен зарын жырлаймын рас. Құдай маған осындай ақыл берген. Қазақтың мұң мен зарын айту үшін Жандарбек дүниеге ақын келген. Диванда жатқан жырау артық елге креслодан оғат деген әкімдерден ай. Еу! Айналайын Жандарбек, мына сөзің шіркін ғой. Пультпенен басқарылат деп біздерді айтқан сылқым ғой. Өтіп кете салатын дүние деген шіркін ғой. Біз айтсақ мына халықтың мұң мен зарын айтамыз. Ең басты біздің ойымыз елдің мұңын сілку ғой. Ал сенің айтып отқаның қайдағы жоқ пультың ғой. Пультпенен басқарылмаймыз, жұртпенен басқарыламыз. Барлық бақытым ұлтың ғой, пультпен басқарылатын ол сенің қайын жұртың ғой. Жандарбек қалай қалай төгіледі, екі ақын демесін ел бөлінеді. Халықтың мұңын айтсақ оттау дейсің, мұндай мет кешегінің бөрілері. Басын кесіп алса да махамбеттер қай кезде хандарыңнан шегінеді. Солардың ізін басқан біз боламыз бүгінгі бұл қазақтың бөрілері. Қазақты біз ойламасақ кім ойлайды? Біз болмасақ жастары төгіледі. Бүгінгі елдің мұңын жоқтау деген бұларға оттау болып көрінеді ай. Ау інісі Мұхамеджан Тазабектің біздерді келіп мұнда мазақ еттің. Кішкене ел жайына бұрылайық, қожайынсыз дәмі жоқ қазан еттің. Ибрагим ағамыздың асына кеп, кенде келіп сөзіңді ғажап еттің. Алдыңдағы суыңнан ішіп отыр. Және біздің сөздерді назар еткің. Ибрагимдай ағамды кім білмейді, Атырауды мұнайдың қазан еттің. Ұрлағанда жоқ едің, басқасы да осы бір биігіңе таза жеттің. Әкеңнің соңғы аманаты менен Нұрым жыраудың басын мазар еттің. Альварестің қолына қамшы ұстатып, Головкиннің намысын қажап өттің. Кристиан Роналдуға шабан беріп, христиан футболисті қазақ еттің ай. Қазығұрттың басында кеме қалды, ол әулие болмаса неге қалды? Ескі қазақтың жырын білеміз ғой, жаңа Қазақстанда не жаңарды? Орақ кетті орнында дәні қалды, балға кетті орнында шеге қалды. Жемқорлардың тақтары ғана ауысып, тағы да жағымпаздық белең алды. Ана тілін білмейтін ерлер барда сыртқы жақтан іздейміз неге жауды? Бүгінгі қазақтарды көремін де сағынам ұлтынамыз гер ағамды. Қаңтардан соң көрдік қой, қорыққаннан өзін өзін ататын генералды. Қарғадай қара қағаз жауып жатқан, қарасам Кабул, Киев, Тегеранды. Қара қазақты көріп шүкір етем, Құдайым сақтай көр деп жер анамды. Бірақ та сақтай көр деп жата бермей, шегір көзден тазартсақ шекараңды. Әйтпесе талай көкем қашып кетіп, розыскіда жүр қазір федералды.
Ештеңені боқпеттік түсінбейтін кетіп қалған бір көкем келе қалды. Әйтеуір түбі жақсы болсын дейміз. Көрдік қой не жақсыны не жаманды. Мешіттің ішінде жүр біраз қазақ. Есікке тіреп қойып чемоданды. Ау сен жандарсың жандарсың. Ауда. Сақалың болса талдарсың. Сақал түгіл мұртта жоқ енді неңді қамдарсың. Бізді келіп халыққа қарсы қойып бұл жерде өлеңді жалғарсың. Қазыққа байланбаймын деп шықты ғой бүгін жандаусың. Жандарбекті кешегі жандарбек қылған қайранда жүрсін ермандай шалдарсың. Алдына барып бауырым бір кешірім сұрай салғайсың. Үйтсен қалай ахаунарсың. Айтыс деген негізі сенің жүретін жерің ғой. Кет жарқырап тұрған маржансың. Бірақ кейінгі кезде қойып кетіп айтысты Арабия жаққа барғасың, Түркия жаққа барғасың. Сол жақта ойын салғансың. Тоқайыпты танымаймын деп өлең айтып бұл жерде сөзіңді айтып қалғансың. Тоқайыпты рас білмейсің, үйткені сен тек қана Назарбаев көкеңнің тойларына барғансың. Байлардың тойы дегенде ең бірінші жүгіріп қарапайым халық дегенде артқа тоқтап қалғансың. Сүйтіп отырып мінекей маған түрлі сөз айтып не деп отыр бұл ағарнаушым. Айналайын жандарбек, бізді ақымақ көргенмен құдайды қайтып алдарсың ай. Жындадамша кезек бер уақытымды ұрлағанша. Сақал түгіл мұртың жоқ деп қояды өзі бір сақал қойған нұрлы адамша. Одан кейін суыңды ішіп ал дейт бекер қарап таңдайын құрғағанша. Су ішіп отқанымда дұрыс шығар су татитын өлеңді тыңдағанша. Өзіңмен андасанда көріскенде құмар боп келіпсің ғой керіскенге. Мұхамеджан Тазабектің інісі деп шеберсің ау ғайбатпен жебішкенге. Содан соң Бекболатқа теліп қойдың дұрыс баға берейік ол істерге. Екеуін жаманатты қылмай ақ қой. Дұрыс қой ағайыммен келіскенде. Сақалдыны қайтесің сектант деп маскүнем деп айтпаймыз сен ішкенде. Атырау Бекболаттың қайын жұрты көзіңді ашып қарашал көбістерге. Қызыңды сектантқа беріпсің деп дәтің болса айтып көр беріштерге ай. Бергесін асаудай бір-біріне бас бермесін. Ас берген Сүлейменнің рухын арнап Атырау сағынып тау рас жерлесін. Негізі өлім деген тірі уағыз талайдың жібітетін тас кеудесін. Ағым ағамның әулетінде той болып жанарына жас келмесін. Аман боп немеремен шөбересі ұрпағы жер қайысқан әскері болсын. Біздің ел бабасына ас берсе де ешқашан баласына ас бермесін ай. Шынымен жүрік болсаң баптаған ел шашаңа шаң жұқтырмай шапқара кер.
Sen özünün ağandan saktanganşa Pavlodar orıslarından saktana ber. Kıyt etse Putin menen korktatın otur koy ak kulaktı kaptağan el. Sen solardın ensesin basın gelse batıstın batırlığın apkala ber. Bir günde batır bolıp ket almazsın tım kursa 10-15 gün vaktağa gel. Atıraudı gördün koy kazaktık ben saltların sarmayday saktağan el. Batıstın batırlığın men gergen son bola bir el senimin aktağan er. Pavlodar'a jetkisin aman esen aldında sayrap jatkan ak kara jol. Tabıldın dalasından ruhtanıp Pavıldın kalasına attana ber ay. Ağ osu men sende aman bol. Ayta bersek jır jet et. Bayansız mına dünyeden han döt et. Bir gün kul döt et. Şaman gelse berişterge Kev balasın ayt deysin. Aytamın desen tıl jet et. Bizdin kazak Əubastan O'nun ras Jandarbek Muhammed'tin ündet et. Ümbet et. Jürek degen mekenge din jetpese jın jetet. Sektant degen jañağı ağañızdın suretet. Menin aytpağım ağayın jaratuşı Kudayğa kulşılıq eter kul jetet. Kazak bolayık birinşi sonda gana bizderge aspandaytın kün jetet. Ey kazaktın balası Arap bop ketpey şetinnen Er uaqqa da kürmet et. Ütkeni menin aytarım Mekkesi abay kazaktın Kubulası Pirbeket ayı. Kim örüs aman sau bol Jaylı meken Sen dötken er bir günüm Bayigi geten Kos kostan tuğup edin ol kızlardı degendey atın delge eygiletim. Mahambet ben İsatay ıyık kossa narının nar geskendey aybın eken. Cümeken men Farize Fariza poeziyanın kögünde katar jangan aygın eken. Кешегі құрманғазы қаршығалар бармағында буын жоқ әйгі мекен. Майлығы ян декпеткен бұл өлкені мөңкенің мұратыма әйгі мекен. Осы мен аман сау бол ағайындар сенің атың әлемге әйдік екен. Аман бол қазақ деген тайғазанның бетінде қалқып тұрған майлы мекен ай. Қос ақынға, қос мықтыға, қошемет, мұндай қазақтың айтулы ақындарын хақтағалам, сұқ көзден сұғынақ қолдан сақтасын.